Өзен тентек өзі қоңыр момын ел. Сенің де қайғысыз жатып, мұңсыз өретін мұнарсыз күнің болар ма екен? Үңгәсі мен жаназасын, аттың жалы мен түйенің қолын өткерген қайран қазаққа, жаратқан емнің осыдан басқа бөліп берер сыбағасы жоқ беді. Қайғымды басам ба деп келіп едім. Қасіретіңді арқалап айтсам жөн ет. Мен қайтейін ер алмай. Толған айдай кір шалмапты, жақындашы тым құрыса, әймәләйелә. Қалады бірдің қыз емес, бай өлген қатынға да ұлы жүңгір той жасап, қажы кем жындан қаншы. Қыз болмаса да қылығы бізден тәтті шығартпай. Отынна жапсырғаны кір тайтерай, жабағы бет жарбайған бұл қайберай. Бөрінің қансығындай іш тастаған, бұйырса түбісіз де кісі жерсіз, кісі жерсіз ай. Қысық сөз ұрғашыға жарамау шет, ай қыз көңілі ондайға дауамау шет. Қоссаң қос бөр басарың менде шығар, бұл күнде итте итті таламау шет ай. Байқаймын майда тілге ісінерсіз, бекерге бәйек болып күсінесіз. Бөрінің қаншығындай іш тастаған, бұйырса түбісіз де кісі жерсіз, кісі жерсіз, кісі жерсіз. Бассыз үйдің ит осырақ деп қайыршыға сөзіңді қорғылмай тоқтал. Жеңгеміздің сөзі дүй! Хау, жарым сөзден жай түйішім өзім дүй! Қара тайға қатын болып түскен дүй! Қыз қадырым білмеп бедің кезін дүй! Қос бұтыңды сойған қойдай керіп сап, ағамызда бүктеміп бед өзің дүй! Қырғын, қырғын бұл жат! Шапан жаманы ақымның еғіне! Қошпан демес, қазбан демес түрегей, бұтып шатып мұнау не деп сүредей. Әй, қошпан демес, азбан демес түрегей, бұтып шатып мұнау не деп үредей. Қос, қос болыңды, қос құлағың тебінгідей қалқайым, қот үйінің мәз болуын марқайып, айналшықпен суағардан шықпадың, қанша қыздың ескебеңе сарпайын айқын. Қанша қыздың ескебеңе сарпайын айқын. Неше жыл қимай күткен қайын ата. Осы матаған берген ұлғыз бата. Қой өтір айнан, тоқташ. Мұна, мұна елді. Некесің қи, қос жасамайсыңдар ма? Қой, некесің қиятым қыз емес қой, немене? Ай, қыз болмаса да қылығы мен қызы өбетін. Е. Бастай бер ақын, баста. Баса бер. Аша берейін ба? Аш. Мейлі, жарайды онда. Отырмын. Е. Ақ бер.
трапеза бермен келші. Айыз дейіп оң аяқ пен отау кенші. Екі байға тисең де ескірмессің, елі мынау жұртқа сәлем берші. Қойнында саңыраудың жатта жырға, от алған абысының бетін тырна. Ай байыңа шыр бітірмей күнде қақтап, көнбесе кете бергін төбе құрда. Ай жырқылдап күнді мұртта сауық құрда, ай байласа да безекте үйде тұрба. Қайын мәлі құрдастың сауабын ал, жыл сайын егіз-егіз баба туда. Өлсеңде қайнағаңа төрді берме, көршінің ассуынан құржы берме. Бірді шапта біреудің күлін таптап, ақылың қайнатаңның тыңдай көрме. Ай ұрлық қылсаң пендеге көрсетпегін, ай күн сайын мөшек мөшек өсектергін. Ағайын мен алыстық қырық пышақ қып, одан да өз пайданды есептеген. Ай байтал едің обасыда қоңыраулай, ай қулығында қақтатқан омыраудай. Сауырлайтын бізде де сәуірлік бар, менсінбесен әумесер сагер аудай. Үй ауылдың ішіне албасты қонақтап кеткен бе? Жесірді табаласаң жетіскен екенсің. Бұлай тұрыңдар, ана кісілер келе жатыр. Ойбай, қысыр қатын байға теттеп бүгін ұрғасындаған ба? Сен бұйырмасын, бұл не той? Не? Деші? Қапизангым? Олы... Қапизангым дейсің, қапиза... Қапизангым жеңіше? Ол әгі... Жігіттің көркеміне лайық, осы елдің ажарлысы ет. Бесігінде қажының баласына айттырған екен. Оң жақта отырып құрсақты болыпты да, келген соң қадырсыз келін атанды. Жығылғанға жұдырық сүрінген көсеймен, жастайынан бай өліп, жуырда жалғыз ұлын тағыды топыраққа берді. Өсек бе, қайдан білейін, қайнатасы арқы бетке кетпек дейді. Қапиза оған көнбесе дейді. Жесір қалып қойса, мал мүлкімді жырымдайды деп, қажы саңырау баласына қоспақ бол жатыр. Ой, пырай, обал деген қайда? Егі жақсы не қарап отыр жегеші? Бүкіл қаратайды етегімен састып ет, бітті білекке сіркелі жең, маңдайына жазғаны саңырау болса, бағы жанған екенде. Қайран, қапиза, қыз боп қызыққа тоймай, бой жетіп қалыңдық ойнамай, қатын боп қазан ұстамай, қор болып тоздың ау. Ұзатыларда пана болмаған сүйгенін жырғылып, тірі дейді, өз жоқтауын өз айтып, мұқым ердің сай сүйегін сырқыратып еді. Сүйгенін өзінен басқа ешкім білмейді. Ол да бір сорының бірі болды да. Бағын бақпаған момын ба, әлде атағын сартаған игі жақсының бірі ме, кім білсін? Ойбай, көрдің? Суыстықпа.
орамал бердім. Ал еске. Жүрегім сізден өшпеске. Достықтың жібін шешпеске. Күннің нұры сөнгенше, қараңғылық көмгенше. Мен осыдан артып нетілейін сенің бағыш. Осыдан артып жарым жан ақын жарты кеш жаныңды несімен жұбатқандай. Өзің дуанасың, кімге пір боласың деген екен. Маған тағдырдың артқан қасірет жүгін бөліп жарғаныңа да рахмет. Тек бойымдағы дердімді бөліспей қой бағыш. Қызға 40 жерден тыйым дегенді ұмытпа. Есер етеңді аңдыса ел өсегіңді бағады. Бұл елді жат екен деп жатырқамаңыз. Сіз осында келерде әкем Қаратайдың игі жақсысына ескерткен. Махмұт қаяуға түссе де жүздерің жарқын, төрлерің төсенішті болсын. Қыз бозбаланы қамап ұстамаңдар, ақынның әр күні ойын сауықтан құрғетпесін деген еді. Япырай, мен осында шақырғанда бала оқытасың, жастардың сауатын ашасың деп едім. Жоқ, әуелде Әлихан Міржақып ағаларымыздың өтінішімен жасалған ишарат па деп едім. Ойларының басқа екенін енді түсіндім. Боз биенің үстіне шомылдырып сар тосабын аузыма тосқанда дертіме шип іздеген шығар. Ал өз ағайының өңөздер күтімен құрттаған айранын қимағанда бұл қазақ естіп көрмеген мәрттік. Бірақ менің дауам сенсің бағыш. Көріп жүрсем күндеймін, көрмей жүрсем түндеймін. Қимақ түгіл жатжаннан көлеңкеңді күндеймін. Сірәда жалғыз мен емес, сенсіз де дүние кең емес. Дертім қатты. Өлем, өзіңнен басқа ем емес. Махмұт аға, мен сізден барымды аядым ба? Бармақтай бақ берсе, онда сіз үшін құрбандыққа қайдым. Рас, бәрі рас бағыш. Тек алталаштың қамы үшін, азаматтың жаны үшін бір басын отқа да байлап, оққа да тосып арпалысқан ел ағасына атастырып болған қызыңды маған бересің деп алдынан өту үшін ұятсыз бет керек шығар. Ағайының арасында от салды деген осы емес пе? Жаулықтан бұның несі кем? Құда түскен жұрт. Арғы беттің тек түбір тұқымынан деп еді. Атам марқұм уәдесін берген, мен әкем әлі кәдесін алған жоқ. Аймандай атым, ақ жұмыс тез атым болмаса да, алаштың бір азаматына қатын болуға еркім бар шығар. Бірақ осы бір жіптің күрмеуін шешуді менің өзіме қалдырыңыз. Ақшыңға барып түн бұлты қонғанда жаңа. Дөңгелеп тұрған дүние дүрсілін тыңда. Екеуміз ғана қалып өп. Бәй, тоқтатыңдар мұнан жылайын. Бұл, қазақ еңгелі, бақтар қазақ еңгелі, тоқтатыңдар, тоқтат. Не шешім, қиындай өткен қайрында. Тоқтат, бол. Қазекен. Ох, тоқтат, бей бақ. Өсегің таусылған мен өлеңің таусылған жоқ пе? Зарыңды маған емес, Құдайға айт. Құдайға. Ха, берекен. Қазекен де келді. Болда даусында. Неге суын әкеліңдер? Ай, неге суын қайда? Жүсіп қайда, жүсіп. Жүсіп қапқа жібергенбіз кітапқа. Кітабыңыз? Қайда кітап? Кітап деп жүрді. Ай, жүсіп. Ай, өздіріпті ғой байқ. Мына сорлыны бұндар кім айдап келіп еді? Қол қатқан қайсылар? Қажының бұл жолы дауы орыстарда. Бес қазақ орыс ішке тепкілеп астындағы атын аударып апты. Сірә бұдан бір нәрсе сұраса керек. Мұның тас керегін екенін қайдан білсін? Өзін құтқарып алғаны мен астындағы атын қайтарып ала алмадым, қажеке. Атқа келген завал ма? Жоқ, ажалына келген завал ма?
қызыке, қызыке біреуін ептеп танайым. Ол да мені танайды. Ай, атадан атай, бес қазақ қорыш. Мұжықтың кейін кейіп алған. Шынды кіші офицері де бар. Бүгін саңырауын сабаса, ерден сауыңа мұлтық кезент дейді. Айтың ой тізім жүрт астау. Ой, ой, бауырларым ой. Ивандар ішін тепкілік беті ғой, ой, ой. Ой, жүрт ой. Молды екен қайда? Әне, молды. Әне, әне, молды, әне. Молдек, ойбай, ай, ойбай, айттың ой, аяғым бар. Молдеке, е, міне, берген жоқ, кітап, неке ғияр. Кітабыңыз, некесіңіз? Теке сасыған бей бар, сенің детектиден үмітің бар ауыт. Ха, Молдеке, оқып жеріміз, сауабыз сізге, сұрауыз жоқ. Оқып жеріміз, Молдеке. Оқып жеріміз. Оқып жеріміз. Жүріңіз. Мұнау неге оқып тұр? Некесіңіз? Кітабыңыз? Оқып жүріңіз, Молдеке. Оқып жүріңіз. Тұр, тұр. Кім? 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 Хабизына кім? Бері әліп. Дәрге. Жай, жай, жай. Бол, бол, бол. Тәс, тәс, тәс. Тәс. Ал, отыра қалай. Ал, бісімді. Бісімді. Ал, Молдеке. Отыр, бол. Молдеке. Өз аузынан тиемдіген келісім болмаса, мен неке қия алмай. А? Екеміз қиям дей ма? Е, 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 қиям дейді. Қият, қият. Ай, неке суда кеңдер. Неке суда кеңдер. Неке суда кеңдер. Бер қарат. А, болды көрін алдан қар. Е, бір. А, бісмілі. А, бісмілі. Өз аузынан айтылған келісімі болмаса, мен неке қия алмайым. Ой, үйізі қарағайдай молдалар да бас қиды отырып, оқи бермек. Оқи бермек. Оқи бермек. Ал, бісмілі. Өз аузымен тиемін деген сөз болмаса, мен сырттан неке қия алмайым. Қажығы. Бер қара. Мынау. Астағфураллах. Олай бол. Не ұстасын? Ау, қажаке. Не? Сіз ғой Меккеге барып қайттыңыз. Бардым. Қаражат шашып қайттыңыз. Шаштым. Шәриғат жолына. Қаражат шашып қажып алдым, сонымен шәриғат жолын қоса сатып алдым деп отырсыз. Астағфыралды, әй, мұра қалай. Әй, жырағым, сен Мекені Керекудің қара базары деп отырсың ба? Болмаса, Құдайға құлшылық еткеннің бәрі құны көр деп отырсың ба? Мекеге барғаным рас. Рас. Мешіт салуға қаражат бергенім рас. Рас. Мәгәрәки, осыны сауда деп ойласаң, не сен сау емессің, не мен сау емеспін. Ал енді сауатты дегенге сандалып, көз ашық дегенге көк үй бермесең қайтеді. Бісмілләһ. Бісмілләһ. Ау. Дені сау адамды кемтарға зорлап қосу шариғат жолына жата ма? Шариғат қазаққа ғана жазылған деп кім айтса? Қазақтың қатынымен төсегін аңдыса, о шариғатта қасиет қала ма? Шариғатпен болмаса болысымен қорқытпақ қой. Сол, сол, сол. Соқырғы сылдырынан танитын әбді кәрім болысты, Молдекен көмейіне қорқытпақ. Ай, сол, сол, сол. Сол, сол. Шариғат жолын тәрк етсеңіз. Ау, мейірім, адамшылық жолы қайда? Мейірім, адамшылық жолын ана болысынан сұра. Кезінде қара бастатқан 48-мінің бодауына, шаңырағыма құлынды бие байлап кетіп еді. Не?
енді соңында көпсіліп сілекейінді алып отырғаннан сау ма? Мен дау қуған адам емеспін. Дау қуған жау қуғаннан жаман. Жау қусаң не жеңесің, не өлесің. Даудың түбі жоқ. Басыңа жау көп өткеннен басқа дау атаппайсың. Алдына ғайып заманда албастың бірі әулие деп. Ақылың артық па? Жоқ, ақындығың артық па? Ожағым біле алмай тұрмын. Шартын білмей жатып, шариғатпен алыспа. Жасыңды білмей жатып, бәлиғаттан адаспа. Сенің басың өрде тұр, а менің басым көрде тұр. Күнәңді арқалап мен кетіп, обалымды арқалап сен қалып жүрме. Бәрген жүр! Ой, жүр! Ой, не болды? Молдеке! Оқыңыз! Оқи беріңіз! Тек ана суға! Дұғамес! Оғыс бердің деп оқыңыз. Шариғат жолда сыймай тұрым. Адамшылық жолы маған арам екен. Енді қалғаны тек қана ақырын. Аспа сенің! Қапиза, өзін өзі қол қатқан адам жаназасы көмілмек. Өзін өзі қол қатқан адамды көріп тұрып, ара түспеген күнәлер де куәһар. Тұр Қапиза, мен сені шариғат жолымен босаттым. Одан арғыны! Одан арғыны құрылтайдың заңымен билердің шешімі айтады. Не деп кетті? Болыстың шығарған киіз кітабын әсілтеп тұрғанында қайран! Мал дейді ғой әке! Мал дейді! Адамын алып малын қалдырғандай маңлайын еткен майыл едің. Мал! Арыстай ағамды жұтып өзің! Енді менің малымды жұтайын едің бе жер көп көсім ағам! Ассаламу алейкум, қажеке. Төбеби әлей болсын. Төр сенікі. Төбеби ел аралап жүре бермейтін, ағайын даушарына жүгіре бермейтін жанет. Тыныштық ба айтып? Мынау өртеніп тұрған заманда, ер азамат от кешейін деп тұрғанда тыныштық қайдан болсын. Оның үстіне жер дәуі және жағаласып, Береселен басқармасының мәслихаттан оралып келе жатып жолай соққанымда. Қажеке, болыстың сізге жеткіздеген сәлемі бар еді. Ия. Ай, кет! Тұрыңдар! Бақ! Кет! Аузы дуал деп, сенің артыңа тығылғаны шығар. Әптікәрім, болыстығын жұмсап отыр ма? Болмаса, ағайын кершігін алдына салып отыр ма? Сізді арғыбекке кетейін деп жатыр деген дестік. Әй, қажеке. Өтен жердің ноғын жұрттағанша, 5-6 саулығының бақайын құрттап елді отырғаның үшін еді ғой. Оның рас. Құдай жолына құлшылық етіп, иман тілеп едім. Мендегі бар байлық сол азғантай малым өмбеткен шығар. Беспересі алтылаш жоқ арғыбеттің абақтарын қойып, мына өзіміздің марқаға барып сисанда жетіп жатыр. Қоңетін кесіп бірмеген менен терең қазып тепкілеп көметін мұсылман табылар деп отырмын. Көшсек көлігіміз бір, қонсақ көңіліміз бір болсын деп, бұл сізді қоңсылыққа шақырып отыр. Көшке ере алмайтын, жұртта қала алмайтын азапты жасқа келгенім рас. Бірақ елің мені санатқа қоса қояр ма екен? Түбі келімсе кедім. Зорлықпен теліген ағайында асыранды күшік сияқты
ит аяқтың басында күнде таяқ жеп талана беретін неге ескермеген? Иә. Жат жұрт талағанда да жарамызды жалап жазған қаратай едік. Ағайынның азотысын қағуға да шамамыз жететін шығар. Иә, көңіліңізде қыжыл барын сезем. Бірақ бұл сол запыранды көкіректе сақтай бермей, лоқсып тастайтын уақыт жеткен жоқ па, қажекең? Жа. Ескі жыраның аузын тырнап қайтеміз. Жарасының өзі де қажытып тастаған жоқ па? Өмірден жалғыздықсыз өтіп барам. Артымда тым құрса, ақымақтан болса да бір тұқым қалса деп едім. Қажеке, міне, болыстың сізге жеткіз деген сәлемі дос еді. Жылатпас екен деп еді. Түсініп тұрмын. Бүгін саңырау сауырлап сабаса, ертең керең кісінеп шайнайды дегені ғой. Манадан алтай асып сиырлап арам тірі болмай осылай турасына көшпедің бе? Енді қажеке, қыз соңынан ермейтін қазақ келіннің көшіне жармасып қоңсылық сұрамайтынды әптікерін есепке алып отырып, а? Өйтпесең орыстың отын қазақтың қара қазанын жалаңаш қолмен қатар сапырармысың? Болысыңа сәлем айт. Иә. Жылатпайым, қор қылмайым десе қолымнан келіп алсын. Қыздай қылып тойын жасап ұзатам. Болыс басына осын намыс көрмесе, мен сертімді бұзбайым. Тексіз туған кем бағалдай ақырдым, қарындасты мен бағалмай. Алашым өлі қойдан көшір мекен. Бабеке. Қырға қамалсызды кешер мекен. Жай шақырттыңыз ба? А, Махмұт, кел, кел. Ағайының өмір басқа, алаштың өмір басқа. Бойырғын бір қатының тағдырын мақым тұрыласатын дау емес. Ау, қабеке. Енді, бейқам келе жатып аяғымды балшыққа малып алғанмен бірдей. Бұлғанышы жылғыңы жетпесе де жеркеніші тұла бойында түршіктіреді. Есіңде болсын, Махмұт. Ақынға қалам орнына қамшы ұстап күн келмейді. Ал, нақақ көзден жас көрсемші. Енді, ел болған соң ішінде жақсысы да жаманы да, адамы да, арамы да кездеседі. Тек жаманның еншісін жақсыдан өндірем, адамды арамның ырқына көндірем дей көрме. А, мына поштаны қарап шықтым деп шақырып едім. Бөкей қаны Байтұрсынұлы Дулат қаза жұртына үнде орнаған екен, шәкәріммен Тұрағұлдан хат алдым. Қажет десең оны да оқуыңа болады. Иә. А, сосын, Махмұт, сенің үстіңнен түскен шағым да бар. Шағым дейсіз бе? Иә. Осы ауылда болыстан басқа ешкімді ренжіскен жоқ сияқты едім. Шағым болыстан да жуан осы үйдің бәйбішесінен түсті. Сені бұлаудан бас тарту дейді ғой, неге? Әбеке, боз биенің үстіне шомылатындай мен қайдан шыққан ханза дедім. Сен Махмұтсың. Сен Махмұтсың. Қараңғы қазақ көгіне өрмелеп шығып күн болам. Қараңғылықтың көгіне күн болмағанда кім болам? Міне, міне жігіт. Осында Махмұт айтты дей ма? Әбеке, әбеке, өзіңіз шақыртқан старшындарыңыз түгел кеп тұр. Кірсін. Тойынан тойып шыққан сияқтысыңдар ғой, ә? Туғатым ба, тұмсағатым ба?
оның етегін көтерген біз жоқ. Білсең өзің білесің де. Жесірдің жетімлақ шалған қызығында бізге көп көріп тұрсың ба? Құлқың кеп дейтін кейіпіміз қайсы? Самайлар қайда? Тойға жиналғандардың төрт көзі түгел. Ана қос ағаштағылар жер шалғай боп. Келе алмай жатқан көрінеді. Ағайымызды алып беріп, кіргеніне 200 жыл болса да жаттығын ұмытпайды. Самайлар келмесе шірелетін жөні бар. Арғы бетте құданжалы жек жаты, арқа сүйер. 12 аты қабақтар отырған жоқ па? Біле дей. Құйрығыңа қыл батпай отырып отыр деуге мастақсыңдар, а? Сен мұна түріңмен, мұна тізіміңмен бүкіл Қаратайда еркек атаулыдан түгерге тұяқ қалдырмыз. А? Дәулетте қанша түтін? 500? Ол отбасы, мен қара шаңырақты сұрап тұрмын, қанша? Енді оны өзіңізде білесіз ғой. Старшындыққа сені сайладық па деп жүрсек, сен мені жалдап жүр екенсің ғой, а? Ағайынның астындағы атын аударып алсаң да менің атымды сатады дейді, біреудің қатынын тартып алып болысқа керек деп жүрген жоқсың ба? А, Алла сақтасын. Астында шолақ байталың басына тартсаң, балаңа жетпейтін шолақ көрпең бар еді. Аузың асқа ауың атқа тиіп дөңгелек дәулет жинапсың. Мал сақтығыңды көріп қайран қаламыз. Ал мына елсіне келгенде де қайрандап қаласың. Әбеке, түсінбедім. Дәулетте 200 түтін. Түсінбедім. Дәулетте 200 түтін. Бүкіл Қаратайда 2000. Түзетіп әкел. Ертең ұлық келгенде 500, 5000 деп сайрап тұрмасаң болды. Әбеке, кешіріңіз. Түзет. Сіздіңдер бәріңдер. Орнау талға байлап мінген қандай, сыдыртып сайлау жермен жүрген қандай, тұрнау талты мені байлап тастап. Ақан сері! Япырбай, осы елдің қошқар текесінің күйегін старшындар киіп жүр деп еді. Баяқтанда біздің келіндер қысыр қалмаса жарар еді да. Уағалейкум ассалам. Аман ба. О, Есаға! Осында қаз жүрген қазақтың құйрығына қазуыр байлағанды қойсаңыз шосын. Ә, не бапты? Міне. Есаға, ойбайымда шілденің шілімгірінде киіп алған түлкі тымағыңыз не? Сен бүткіл Қаратайдың ит терін жинап жатыр деген соң, әдей қорқытайын деп киіп келді. Ау, Есаға, бүкіл жеті ата шоңғырының бар тапқаныңыз осақ па? Болмаса шоңғырының қатындары қыздан басқа таппай ма? Бүкіл Қаратайды ел қылып отырған мына шоңғырының қыздары екенін ұмытпа. Есаға, сол қыздарыңыздың көптігінен екен ғой. Осы ауылдың әр отауында қос-қостан тоқал ұстап отырған. Ей, молдеке! Молдеке! Мына өсегімізден өнегіміз қымбат жұрт едік. Сіздің әр сөзіңізді мына дәулеттің қыздары мойнына тұмар қып тағып жүр дегенді естіді. Бісмиллахиррахим. Қияметте ақыл қоса алмайтын, қиянатта арқасын тоса алмайтын масылдың несі ағайын, жаудан несі кем? Махмұт, осы елде не бар менікі, менде не бар осы елдікі. Мен мал жиям деген қазақ емеспін, ел жисам деп ем. Петербургтың орман шаруашылық академиясын тастап осында келгенде мен болыстың мөрін іздеп келгенім жоқ. Мені ел ұстап отыр. Ал елді ұстап отыруға менің бетім мен беделім жарай ма, жарамай ма, оған әлі көзім жеткен жоқ. Ел ішінде іргесінен итке көлеңке бермейтін кісәпір де бар. Көлеңке іздеген көпек иттің көлеңкесінен пана дәметкен мүсәпірлер де толып жатыр. Кісәпірді күстенелеп, мүсәпірді мүскенелей берсең, өзіңнің де ит болып өріп кетпесің екен кепіл. Өмірде неше түрлі уды іштім, неше түрлі азапқа жаным түстің, ағайынның ішінен ала шықса, жау ішінде бар мекен сонан күштің дегенді де,
Мұны сен жаздың ау деймін, а? Ағайынды жау деу қаузым бармайды, тек мені шаршататын да осы бір аласы екен рас. Бит басы деп тоныңды от қалақтырасың ба? Ағайын сені түсінбесе, алды мен өзіңді айтты. Бірақ бізде жерде жатқан дүние жоқ. Осының бәріне жетіру түгел ортақ. Жақсымызға да, жаманымызға да, итімізге де, егі жақсымызға да. Қаратай, қаймағы бұзылмаса да, қайымын елшіне середі. Өзінен көрі, анау әр уағын, әр уақтарын жақсы сыйлайды. Бізде бір ақ заң бар, ол ағайыншылық. Әздәукеден келді ма? Жоқ, әріден қалды ма? Өз қотырын өзі қасып, өз демін өз жұтқаннан басқа тәуесі жоқ. Ендеше шоң мұрынның тағы бір үш қызына бай табылып қалдауы. Әбеке. О, әбеке. Е. Жайлауға арқамен сүйресең аяқ баспайтын мұжықтар. Биыл күпірінің бетінде өріп. А, опыма е. Қар уасынып, жоқ іздеген боп келетті аға. Көрмедік десек, өрістен жылқымызды айдап кетіп жатыр. Очы кәне мая. Оның үстіне отырған ес ағаң. Үш мұжықтың қаруын тартып алып, өздерін алып соғып, сүндетке отырғызғандағы. Аттарына терістан қоя берген. О, әбеке. О, ес аға. Мүмкін содан кейін шығар. Кейінгі кезде орыс мұжықтардың зорлығы жиілеп кетті. Рас, ес аға. Ай, енді. Мына баяғыда мына кер жақтар, мына жер үшін қазақтарға бесіктегі баласын беріп жатқанда, мына біздің жарылғасы ауылына қарыздар болып қалған. А мен енді көп болса сол бір анау үш мұжықты ұстап алып дейін да, сүндетке отырғызып, қарызымды қайтарған шығар. Апайы! Ал енді ел жайлауға кеткеннен соң, жаңын мұжықтар земелемерін ертік біледі де, бес қыстақтың жерін өлшейді. Соған топырақ дүйіп бөлді. Ойрым ғай? Міне! Мұжықтар! Қазақтарға кеткен! Қай ата бабасының қарызын қайтарып жатыр екен атаңның көр! Әбеке! Жерімізге түсі деп, өтіріктен өтірік жала жауып, әр он тияқтан бір-бір жылқын ұстап қалып жатыр. Оның үстіне солдаттың орыс қазақтары анау кер жақтарға бір-бір оқдары, мылтықтар атып жатыр. Осының артында бір бәле келетірмін жоқ. Болмаса осыны кеп қалды ма? Бәсеу. Әбеке осыны неге ойламайсыздар? О, әбеке, қаруды қарға түсініп таратпаған шығар. Мұжықтардың жанжал іздеп отырғаны рас. Рас. Осы шотқа қаққандай сөйлесіңдер, бәлімай, сөйлесіңдер. Немене, мұжықтардың ана қатындарының қойына шыққан сау өзің бе? Әбеке, қайтасың. Отыр. Жа. Есаға. Оу. Есаға. Кәпірдің үшін сирағын кесіп тастасаң да мұсылман болмайды. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Әзірге тыныш жатқан жыланның құйрығын басып алып, Есаға. Жылан. Жыланның құйрығын арында. Басы сарымсақтыға да жетті. Туда пройдите. Пристап тізім тапсыруға үш күн. Жігіттерді жинауға жеті күн мұрсат беріп отыр. Егер осы мерзім ішінде бұйрық орындалмаса, жеті рудан жеті заложник қаматтырып, елге жазалаушы отряд шығарам дегенде. Жарлықтың кеш жеткенін, елдің жайлауда шашылып отырған сылтауратып, осының өзіне де зорға тоқтаттық. Енді сонша неге кешіктіңіз?
жер комиссиясының мәслихатынан зорға шықтым. Жоқ, мұрау. Заман апалаң топылаң болып жатқанда ол неғылған қысып бір жатқан мәслихат еді. Әрине, түтін салығынан құтқарам деп халықтың санына зайтып ең. Переселен басқармасы жан басына шаққанда орыстар сыбағасынан құрғалып, қазақтар шалқып жатыр. Артық жерді қайта бөлсеміз деп шатақ шығаруда. Мал баққан елге өріс пен шабындық керек. Артық жер деп отырғаның Алтайдың шыңы мен таутасы деп бұл дауды да кейінге қалдырдық. Бұлай тартсаң арбасынады, бұлай тартсаң өгзеледі. Сорғалың соққы жеген пышанамыз. Ақпатшаның сойылына сауырыңды тосқаның болмаса арқа сүйер қамалың емес. Қытайдың императоры қиқалап жұтпаса қиықтың шетін ұстатпайды. Мынау сорлаға енді қай аждаханың аузына барып тыққандайсың. Жат пен терезең тең болмаған соң көрген күнің дейді кеберсін десеңші. Елді көтері көрек, елді! Оу, толқандаршы! Қалай? Мынау төбе биесі бізді ебі отыра бере ме? Айтатын айтпай ма? Сосын мына жұрт баратын жеріне қайтпай ма екен? Әй, осы сенде ми жоқ. Кісі аузын бағып өскен, шоң мұрынның қой баққан қойшына деген қақпан баспас қулығы бар. Оу, айтар сөзім болыстың аузына салып қойғаннан кейін, көлеңкеде жатып ақ үкімге қол қоя береді. Қашан да дәулеттен шоң мұрынның есебі түгел. Бірі би, бірі болыс, бірінің қолында қамшы, сілтейтін шоң мұрын. Ал сен сорлы артыңды тоса бер, тоса бер, тоса бер. Итерткен қонақтай ара біресін салақтатып тағы келді. Соны айтамдар. Анасы бізді қорғауға келді ме, қорлауға келді ме? Әй, шүйетілі келіп тілімізді бұзып еді. Шенеуіне келіп енді дінімізге араласатын болғаны ғой. Ә, төбе би! Шөтіл көліп деймді, тілімізді бұзып өт. Енді мұна шөнеуіне келіп, дінімізге араласатын болғаны ғой. Өй, кәбір! Өй, кәбір! Бергел! Әй, кесеші! Бергел дейім! Барсаши! Әй! Шөнеуіне! Сен енді біздің тәнімізге араласатын болғыр! Бес намазды түгел таусып жүргендей, тілің мен тініңді түгендей қалыпсын ғой. Не? Алды мен қиюға шыққан тірлігіңді ашылып қалған артыңды жауап алмайсың. Әй, атаңды көресің! Құрдан, аптық ба! Не болсын жүмі? Кәне? Аузыңа қарап тұрмыз? Аузыңа қарап тұрмыз. Дуалы ауыз болмасақ та, дуананың мұңын айтуға жарарлық екелі жартық бізде де бар. Әуелі айтсам, мына мұжықтардың қиығының қиығылығы шектен асып барады. Әйтпесе, алыстағы ақ патшаның жер түбіндегі соғысы қай қазақтың қабырғасын сөккендей? Ірге қымтасақ әуелі осыдан басталып та. Баста? Бастасаң не ап тұрсың? Кеше ғана пұспағымызды тұнтырайтып кесіп алып кеткенде пұшаймау болып бір қалдық. Енді мына жан басымыздағы мына тулақтай қонысымыздан төңкіліп тастағалы отырған жоқ па? Сөйтесекші. Оу! Біз сияқты ұсақ түйектің ояз бен күбірне тір. Мирабай содияға атыда хатыра жетпейтін білмейтін сияқты. Е, айтпесе, дәулет пен шоң мұрын секілді қос жуанның маңына неге жүрмейді? Жүрмек тұрғы матырған есаған, міне, үш мұжықты бақыртып қойып, сүндет көтірған кезде бір орыс қыңқытты ме? Ал, біз сөйт көрекші, не болар екен? Соңырым ғой! Сен сорлы сүйті қоясың. Алдымен өзіңді қайта пішіп, күнәңді артынан тексере жатар. Тексере қойса да! Ежелден жыға шауып, дөйдалаға жұла тартатын елірменді бүгін ұмытатын жөнің бар еді. Тоңын сен тігіп беріп жүргендей, шоңғыр мен дәулетті жуансың деп бір қажадың. Екеуінің жуандығынан қайсыңның бөксең ұлықтың босағасына сыймай қалды. Бәсе дейім ол. Азаматтар, бауырлар, қалың қаратайдың мұңын қатынның қазан басындағы дауына айналдырмаңдар. Бауырлар, азаматтар, айналай. Иә,
көмейлеріңді түсіндім. Жоғымды даулап, көшімді лаулап бермедің деп қиялап кеп тескелі отырғаның мұна болыс қой. Сонда бұл немене, болыстықты сұрап алып па? Сонау Петербордан аяғына жығылғандай алып келген осы ел емес пе? Енді бүгін байталты күлі бас қайғып отырғанда жабудың астында қалған итшілгі қотырыңды қасып немене бықсып отырсың. Ойбай-ай! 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 Аямас. О, Алдияр! Жазығым не сондай? Мұңын шаққаным ба? Малым жанымның садағасы. Жаным арымның садағасы деген Құнанбайдан қалған сөз. Шолақ байталдан айырылдым деп ағайынның жағасына жармасасың да, айдалада біреу мылтық кезенсе оғы қаймана қазақты табатынын біле тұрып Ақпатшаның жарлығына айылыңды да жегің келмейді. Соған қарағанда қосын жиып қару ұстап қарсы шығасың. Әлде боздақтарыңды көгендеп беріп жатамыз. Әлде қашарсыңдар бет-бетіңмен. Көршің жаман болса көшіп құтыларсың. Орыстан да көшіп құтыларсың, құтыларсың. Бірақ екінші көршіңнің қай жыртығына барып сиясың. Орыспен дос болсаң, айбалтаңды жаныңнан тастама деуші еді. Шүршітпен қоңсы қонсаң, жаныңды шүпірекке түй. Олай аусаң жерден айырласың, жерден. Мұнда қалсаң азаматтан айырласың. Бабаңның моласын сырмен Қаратауға шашып, атаңның моласын таятқан шұнақта қалдырып, маңырақтан сүлдерімді сүйретіп зорға жетіп ең. Ата бабаң аждаханың аузын алып қалған атам екеніңді тағы да кімге тастап кетпексің? Кімге? Қоу шырпының басында отырып шіренгенше құларыңды неге ойламайсың? Болса еке, өлермен ағайының дауына ғана емес, өнегелі бір елдің жауына тосар жүзіміз бар деп тап бүгін бір ақылын табарсың. Табылмаса болыстығыңның тақыңға толмағаны, мұна тұрған игі жақсыңның оңбағаны. Басшаққа барсақ бәрімізде тоқымызды шешуге тура келер. Құйқан бүтін болмаған соң бос қиятқа қалмалық. Біреудің бөлінбеген еншісі, біреудің бәсіреден өткен бөлесі бар. Егер соның бәрін дәп бүгінгі жинап келсеңдер, онда тарқай беріңдер. Ой, әкесінің ауыр. Әйтпесе! Әйтпесе айғыр шаппаған шипың байталдалы көз орта кетті деп, дауғадан екеріз демелік. Өткіншіге де тасы беретін шола көзен секілді көбіңнің алдың сел, артың шөл. Ерден қасиет қашты ма? Ерден береке бездіме? Бұған да сендерден жауап күтпеймін. Тек мынау жарлыққа жауабыңды айт. Мынау жарлыққа жауабыңды айт. Ақпатшаның салмағын көтерер сен түгілі алашта да бел жоқ. Артымызда арқасы үйір елде жоқ. Кеңірдекке кездік бүйірге пышақ таянды. Бұған не тосқауым, не шара? Ойбаймен өлеміз бе? Әлде айғаймен өлеміз бе? Анау бара жоғарғы жақ, алаштың азаматтары не дер екен? Мына газетаға сенсек, Торғай түгел көтерілді. Албан дулат атқа қонса керек. Зиялы қауым екіұдай. Бір тобы Окопқа адам бермейміз деп қазақты қаруға шақырыпты. Оқшы. Ахмет Байтұрсынов, Міржақып Дулат, Мағжан Жұмабай бастаған алаштың көсемдері патшаның қазақтан солдат алмаймын деген анты бар. Ақыры антты бұзған екен, қара жұмысқа салып қорлағанша қару ұстатып шепке салсын деп. Осы жөві қазақ жұртына қат жолдап, жарлыққа қарумен қарсы тұрмаңдар, хан төгіс болады деп сақтандырып. Мен өз басым бұны құптамаймын.
Оу, мал екеш малда өлер алдында тұяқ серпейтін бе? Ой, бәрігі. Марқагөл, Тарбағатай, Зайсан, Семей, қабанбайлап ұран тастап жатса, қалың найман үндемей жатар мекен? Ой, байлап оқып дүргенше, айғайлап ат үстінде шейіт кеткеніміз абыройымыз шығады. Мен айдап салудан аулақпын, ағай. Айдап салудан аулақпын. Бір болыс Қаратайдың қалың өртке бүріксең бұдай әсері болар ма? А? Қабанбайлап шабатын кешегі жалан қылышты қалмақ емес. Қалың найманның биігіне билік айтар пысығайс. Мұны қолыңда қамшы мен зеңбіректі қалай жасқарсың? Ол да жаңғырыққа басыңды төсе бергеннен басқа не қалды? Бәрібір бағатының өлім, баратының көр екен. Өлдің мамай қор болдың демекші. Жалаңаш барып жауға шап. Ажалымыз жеткеніміз, өлеріміз. Ой, окопқа адам бермеу керек. Ел көтеріледі. Кер тартпалық жамағат. Сарала түметаққа төренің қазақ жұрты сатқан болған емес. Сенбеңіздер. Сабыр, ақыным. Сабыр. Сабыр ет. Мен білетін Бөкей ханып болса, қазақ пен қайнарда қаны, шығарда жаны бірге болса керекті. Үш бірдей көсемнің халық қарнаған осы қатында ашығын айтуға жасқанған. Күні бұрын елге жау шақырмалық деп, патша үкіметінен жасқанған бір, жасырған бір құпия бар сияқты. Ол не? Не ол? А? Ашығын неге айта алмай отыр? Менің ойымша, әдіп астында арандату деген сөз жатқан жоқ. Арандату дедіңіз бе? Патшаның бұл жарлығы арандату. Е? Дұрыс айтасың, мүсек, арандату. Арандату бұл жарлық жай жарлық емес. Бұл арандату. Бұл қазақты арандату. Қайтпесе, 100 миллион халқы бар Ресейден не жер қазатын адам табылмай қалып па? А, 100 миллион орыстың күні 10 миллион қазаққа түсіпті. Осыдан 2 жыл бұрын санап жүрді. Қазақтың саны Ресейге неме қажет болды? Не санатқа қосу үшін бе, әлде ел қатарына қосу үшін бе? Ақтабан шұбырындан соң орта жүзбен ұлы жүзді 2-ақ 100 мың жан қалған. Ал қазір ше? Қазір бұл қазақ тағы да өсіп қалыпты. Бұл қазақты тағы да бір рет қырып алу керек болды. Санатқа қоспау үшін, ел қатарына қоспау үшін, Ресейге ел керек емес, Ресейге жер керек. Әселі мұжықтарға қазақ орыс дәрежесін неге берді? А? Әскери жасақ құру үшін. Бұқтырма бекінісіне тұтас бір полыға кеп төкті. Не, майданға әскер жетпей жатқан осы ма? Осыдан тұрп етсең болды, окопқа барғаныңда қырласың, мұнда қалғаныңда қырласың. Тек тұрп етіп көрші. Сонымен айғайлай білеміз бе жоқ әлде? Ой, байлап білеміз бе? А? Сен бір істі баста. Айғайлап өлсек те, ой, байлап өлсек те обалымызға қалдың демелік. Жақсы. Әлімхан, тізім. Түсінбедім. Тізім! Ендеше, мұны қара тізімді қазір тапсырам. Сонан соң, мен не айтсам соған көнесің. О, әбеке, елесін жиып тыныш салғанша Қаратайдың жеті старшын сен, сен де. Сен,
сен де, сен, сен де өз еріктеріңмен барып заложник ретінде түрмеге жатасың. Мен өлсем, мен өлсем сен өлесің, сен өлсең мен өлем. Заман қалай қисайса да оған әкім табылады, ақын табылмас, ақын елге қайтсын. Ау, әбіке, сен өлсең, мен неге өлмейм? Ақын елге қайтсын, есаға сіз маған керексіз. Қамқор балама деп кісі салдыма десем, қатын бол деп шақырттым. Қаратайға қара тандырып, саңыраудан әмегер тауып беріп, болыстың босағасын алып келген жаратқан неткен жомарт ең. Саңырауға малың керек еді, маған жаның керек. Еркек басымды етегіңе жығып тұрмын, бұдан артық қандай арашаға жет? Әлде тоқал болғанша тоқым сызатқа теріс мініп, байлауды кеткеніңді артық санап пен? Басыңнан байландың не, балағыңнан байландың не? Саңыраудың төсегінің бұл үйдің өсегінің несі артық? Бүгінгі дейін төсектен де өсектен де кенде болған жоқсың, екеуіне де кінәлі мен шығармын. Тым құрса сол екеуінен болмаса да біреуінен араша түсіп аралап алып қалсам деп ем. Мұқым Қаратайдан қыз таппағандай. Сары жұртқа кеп қайта қонғаның болыс басыңа қоңылтақ емес пе? Сол жұрт әу бастан менікі еді ғой. Одан кейінде байға тигем жоқ па, балада тапқам жоқпын ба? Бір тұтам ішек әрде жүгірер, берде жүгірер. Тау. Содан тартқан ұрғашының шығыны бар ма? Бәбә. Олынды бер талай рет дәрет алған шығарсың ау. Бала дейсің, бұзауға ет табылғаны мен бұқасы осы үйде емес пе? Баяғыда осын істесең, бағым жамбады демесем, жаның қысылды ма? Әлде жаның ашыды ма? Ел қобалжып отырғанда бұл қайсы асқаның? Оны кейін түсіндірсің. Бәйбішеңе де кейін түсіндіресің ба? Бәйбіше, бәйбіше дұғаң досында, күвәң досында, бәйбіше мен досында. Үнген ыңғай бермесе, бұра бұйдасын өзбейді. Қыз кезіңнен қышынып, кейзімді тілгеніңде де қыңқеткенім жоқ. Оқи бер қайным. Илле әмин. Кешіріңіз, оқи алмаспын. Төбемді көрсеткенінде жетер. Ендеше, Құдайым қосты деп ішесің. Усалғаным жоқ, тартым ба? Уғысыңызды, енді тартынатын мен жоқ. Көп болса, көріміз бір шығар. Көргі түскенше көретінің әлі көп шығар. Бәйпшеме төсек бөлісінде ойлама. Бүгіннен бастап осы үйдің барлық тауқыметі мына сенің мойныңда.
сәукеле киіп, сыздиып отырмассың. Бәйбіше, бәйбіше, жол қазірлен. Не дайындық керек? Байдан шыққандай болып бармасам болғанды. Жә. Мұса, Мұса сенде тыңда. Есаға Махмұт сенде тыңда. Бәйбіше, арғы бетке абақтарға аттанатын болды. Не? Тек сенің салт кеткенің күдікті шығар. Ел не ойлайды? Болысымыз қашты деп бүкіл елдің дүрлікпесін екін кепіл? А, ел ауды деп асуға тосқауыл қойса қырылдық дей бер. Амал жоқ. Амал жоқ, бөде үйді жығасың, қасыңа бағылдан аласың. Жетірулы қаратайдың қырық атасынан ырымғы деп жиған қырық тең әзір тұр, қырық нарға жүгарт. Қыздың жасауы деп апарасың. Ағайынға да, аңдушыға да сен қыз ұзатқан көшсің. Қатын қайда да қарашаңмен бірге, әкесі қызың көнер ме екен? Мен не айтсам соған көнесің? Жоқ, әке. Құдаларға қарсы алсын деп хабар жібердім. Қалың малының қажеті жоқ. Ауып барған жігіттерге замансыз өлгенше қорған болса, қалың малының өтеуі сол. Есаға, таудың тасын тағының жымын білетін сізден артық кісі жоқ. Мен сізге түрмеден де бетер аманат шығып төгіле отырмын. 18 мен 31-дің арасындағы бірде бір азамат елде қалмасын. Қара тізімге іліккендер де, ілікпегендер де. Бүгін түнде ел шығар ауызға жақындап қонсын. Егер осы абақтарға боздақтарды аман есен жеткізсеңіз, екеуіміздің екі дүниеде борышымыздың өтілген есігі. Сөз бар ма? Мұсеке, сондағы зат Қаратайдың ошағына тас азаматтарына бас болатын сенсің. Жігіт желеңнен қалмаймын деп айтқанда есігі, қыз келіншек желікпесін. Бәрекелді. Қызың жауда, қатының дауда келсе, оғадан асқан қорлық жоқ. Өйткен шөлген артық. Тек, бәйбіше! Бәйбіше, өлсем асымды сол жақта беруді ұмытпа. Ал сен! Сен өлсем көрімнен тірі болсам төсегінен табыласың. Әлгінде ішкен некесі ұлының жармысы у болса осы деп түсін. Болысқа тоқал болдым деп, қорлансаң да бір болыс елге тосқауыл болдым деп ойлан. Анау қара шаңырақты жық, ойға парып тоқ жолдың торабына тіккіз. Елді іздеген жау енді мені табатын болсын. Сұм дүние тонап жатырсың бар ма? Етік басқысың бар ма? Абайды аямаған сұм дүние сен аяр деймісің, Махмұт. Тәбеке. Бүкіл Қаратайдың қыздарын көгендеп қойып таңдатсам да бір бағиладай болмайтын білем әрине. Өзің ойлаш. Бір қызға бай тапқаным қымбат па, әлде бір қызды құрбандыққа шалып, алашқа пана тапқаным қымбат па? Қисыны қайсы. Өкпең мен өкінішіңді қосар қалып барасың. Көңіліңді таппағаныма кешірім өтінем. Шаранғанша, алаштың қамшын бір қыздың намысын қиясың. Қосылған жүрек, тілек бір дегені бірақ бола алмас. Болдырмақ десең өзің біл. Сенсіз де жаным тына алмас. Сенсіз бақыт қона алмас. Сенен, сен де мен дейсің. Тек қана тағдыр айырар. Басқаға көңіл бөлмейсің, мен үшін жаның қайғырар. Жауқарға, ақ қоғазға қорған емес. Баптал мен ақсын қарқыс болған емес. Туса да алтын баспен ардақтылар. Ақыннан жестаңдай озған емес. Жетпесе жүрек сертіне, жас көңіл жасып майырлар.
Бұға салса еркіне ажал кеп жанды, жайғылар. Қайтерім. Қайтермін ішке дерді сыймаған мен. Оларыма көз жасымды тыймаған мен. Дұғаға жалынғанға тағдыр саңырау. Дау жоқ, ашу қылып қираған мен. Ол сенікі деп менің андыра алмас. Жүз әулие мың келіп милаған мен. Жан қимақ. Жар қимақ пен бәрі бір бәс. Қидым. Қидым. Амал жоқ қимаған мен. Кім? Кім тыңдар ашы зарын мен бейбақтың? Сұм дүние жар құштырмай жездей қақтың. Қаперсіз түсім ғой деп жүруші едім. Тағдырдың бір тосарын сезбей қаппын. Шашындай түнін кезіп бір келмей сағыныш басылмай тұғын дәриғай біздер сол кезде не ойламадық ол жұлдыздардың ешқашан қосылмайтынын Дәриғай біздер сол кезде не ойламады ол жұлдыздардың ешқашан қосылмайтыны. Жер бетінен топ-топ қашқынау. Қаралы желдің өтінен қырауланған шашқынау. Қаралы аспан төсіңнен халқым ажал шашқынау. Қарлығаштай қарындас қол жайғанда сасқынау. Қасіреттен жүректі қатқан қара тасқынау. Қара пана таптаған қанғылай басқынау. Call.